Продюсер Баяни Сентаева долларын қалтасына сала бермей, нағыз талант иелеріне тарту етуді жөн санап отыр. Ол өзінің инстаграмдағы парақшасына мына видеоны жүктеп, дәл осылай орындаған адамға 1000 доллар тарту етемін деп пост жариялаған. Алайда доллардың шарықтап тұрғанын ескерген Баян ханым сыйақыны ескі бағаммен ұсынатын болады. Айтпақшы, продюсер өзінің қоластындағы алау тобына түсірген тағы бір бейне баянының тизерін көпшілікке ұсынды. Дегенмен ол жуырда емес, алғашқы туындылармен бірге түсірілген. Оны өткен сұхбатымыздың бірінде жігіттердің өздері айтқан болатын. Енді алдағы жоспарда екі клип шығады. Енді ол біреу Welcome to Kazakhstan қазір, келесіде Гүләпшеге әрине клип түсірдік оңтүстік Қазақстан облысында. Жігіттердің айтуынша, ән тек шымкенттік әпшелерге ғана арналмаған. Бүкіл әпкелерімізге, әпшелерімізге арналған ән. Сөз соңында жаңа туындыдан үзінді ұсынамыз. Дегенмен баға беруге асықпаңыз. Let's go!